Аға, негізгі заманға сай өсігін деген ақпарат іздесеңіз YouTube қараймыз. Иә. Yeah. Телевизор қарамайтын болды енді. Көпшілікте солай ғой деймін. Хабарды қарамайды көпшілігі. Енді YouTube шындық іздесек YouTube қарайды. Өйткені заман сондай болып кетті. Соткімен суретте шындықты салып жібереді. Сол YouTube-ты қарап отырсақ, жаңа WhatsApp деген бар, бір-бірімізге жаңағы ақпарат жібереміз. Соның ішінде бір Бекболат ағамыз бір жаңағы заң қабылдап жатыр екен. Заң қабылдағанда соған қарсы шығып жатыр екен, жаңа қабылдап жатқан адамдарға. Көбінесе анда отырсаң, жаңды алып келіп жаңа қабылдауға ұсынып тұрған әйел зат басында орамал жоқ. Жаңағы осы медицина жағынан ау деймін. Осы туралы әңгімеміз болсын. Көрдіңіз ғой видеоны. Енді мына бірінші сөзді мына ақпараттық жүйеге келетін болсақ, шындығына алып келгенде қазір бұл шындық емес, біздің айтқанымыз мына шын дейді да. Шындық дегенде ол жете саналы адамдарға Алладан түсетін ол үкімдер, Алладан көрсетілетін белгілер, уақилар. Сондықтан ол шындықты қабылдай алмағаннан кейін мына мазхабшылар соның бәрін, яғни айтқанда Мұхаммед пайғамбарымызды Алланың пайғамбарымыздың пайғамбарлығын мойындайды да, оның елшілігін яғни теріс дейді, өлтіріп қойған. Іблістің ұрпақтары ғой, шайтан жамағы. Себебі ля иллаха илля мұхаммадар расулла дегенде Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі деген. Елші деген ол сол қалпымен ол пайғамбар демегенсің ғой, Алланың елшісі деп тұр ғой. Елші деген сол екі ортадағы елшілікте мәңгілік елшілікке тағайындалған Мұхаммед пайғамбарды мәңгілік елшілікке таң. Сондықтан Құранда айтқан сен уақи берушің деген. Біздің алатын барлық осы ақпараттардың бүкілінен әлемдегі мейлі қандай ғұлама болсын, кейін тек қана Құран арқылы, кітап арқылы онда Мұхаммед пайғамбарымыздың елшілігі арқылы алады да. Яғни біз өзімізді бір елшіміз дейтін болатын болсақ, біз Алламен екі ортадағы елші бола алмаймыз. Өйткені Алламен екі ортадағы елші ол Мұхаммед пайғамбардан басқа елші жоқ. Мінекей солай етінен біз сол шапағатшылар мен Алланың елшінің артына тұрған, сапқа тұрған әуле әмбиелер біздермен арадағы елшілікте боламыз. Осы елшіліктің түрін әр нәрсені жұртқып жаратын деп, біз елшілікке егер де Алла тағаланың онда үкім түсетін болса, біз сол екі орта осы сөздерді, ұғымдардың бәрін жоғалтқан. Сондықтан мына шындық пен шынды біз айта алмаймыз да. Ненің шындық екен? Біздің шында қазіргі айтып жатқан, күнделікті бейнелеп жатқан шынның бәрін біз қазір YouTube-тен алатын болдық. Өйткені оның бәрі қазіргі жұрт жүрегі оянған сайын қабылдамайды. Қазір көгілдір, мен де көгілдірді, мына телевизорды көгілдіреземін, анда санда аптасына бір ақ рет көремін да, бір қорытынды бірден. Басқасын бәрін қажет етпеймін да, өйткені оны айтылған. Сосын оның айтқаннан өлең болсынның бәрі бір адам мезғып болды, күлкі де мезғып болды. Анау отырған Қабадовпен Қоянбаевтар көбейіп кетті. Иә, осының бәрі әртіс болып кетті. Міне енді жаңа кімнің айтып жүретін ғой, мына парламенттің бәрі бұл шетінен осындай зұлымдарға айналды, олар халықтың жағдайын ойлауға деп, расында сондай ғой. Бекболат Тілеуханның өзін сынап едім, соның өзі діншімін, мен діншімін дегенмен, бірақ оның халықтың мұң мұқтажын оны түсінуді қойды деп. Енді бұндай аяқ астынан осында кеше жағдайда мен де тыңдадым, шында айтып отқаның бәрі ол шында, ол шын орынды, өте орынды сөз айтып отыр. Және айтып отыр анаған, сендер әртіссіңдер дейді. Сендер әртіссіңдер, артында қаншама қаражат тұр, сол қаражатты сен меңгеруге сендер ойнап отырсыңдар, билеп отырсыңдар деп. Шында солай ғой. Біз жаңағы сіздің сөзіңізден түсінген нәрсем, дешевый вакцину покупает поэтому деп отырсыздар, высокоэффективный вакцина алыңыздар деп. Бұның артында үлкен ақша жатыр, ол ақшаны анықтау үшін, соның бәрін ақтау үшін мына жерде сіздер актер болып, артист болып отырсыздар. А біз халықтың атынан айтқан соң мынаны өткізетін болсақ, біздің мына жердегі парламентке құнымыз көк тиын тұрмайды, мынаны ешқашан өткізуге болмайды. Мен сіздерге как депутат ретінде мандатымды берсем де, мынаны аяғына шейін алып шығатынымды сіздерге заявляю, түсіндіңіздер ме? Алдыма келмей ақ қойыңыздар. Енді шындыққа жүгінсек, бұл шын нәрсе. Ал шындық, енді шындыққа жүгіретін болсақ, мына Алладан келген белгілермен хабар болған, сендер балдарыңды ешқашанда мына екпені салдырмаңдар деп жатыр. Мүлде салдыруға болмайды. Мейлі қандай құн екпені, мынау екпе туралы отыр ғой, вакцина туралы салдырма деп отыр. Бірақ салдырма десең, ана жақтан сен детсадқа қабылдамайды, балабақшаға, осындай бұның бәрі міндет қылайын деп отыр. Оның бәрі неге? Ол тұрған ол аурудың, вакцина деген ауру ғой.
енді соған Алла Тағаланың кезінде ешқандай екпес біз мейлі екпегіне ол Құдайдан қалшықтаған кезде біз мына адастырмыздан кезде сонда ғана ауру пайда болады. Енді иммунитет деген бәрі де сол айналып Құдайдың өзі бар нәрсе жарықтан пайда болатын болса, мысалы саған тұмаудың екпесі қажет пе? Өзің білесің? Жоқ. Бұрын тұмаумен ауыратын едің ғой. Енді ауырмайсың. Неге ұрмайсың? Өйткені Құдайдан сен вакцина алдың сол екпесін. Соның сіздің қамшының өтпей тұрғанда айтып кетейін адам естіп отырсын. Күзде, көктемде міндетті түрде ауырып шығатын едім. Бірегі жерде температура жетіп, жаңа көтеріліп, денем қызып, одан кейін температурам көтерілмей қалды. Денем қызып жатады. Мен ойлаймын, ол деген қазір ауыра өзгеріп жатыр ғой, сосын денемде сондай адаптация болып жатыр деп ойлайтынмын. Бірақ сіздің қамшыдан кейін ондайды қойылды. Енді осы қазіргі біздің осы заманда мына екпе көбейгеннен, мына сусамыр алу, жүрек ауруы бар, әлемдегі барлық аурулар неге қаптап кетті? Осылардың бәрі қайдан пайда болды? Осылардың бәрі біз сондай ауруды қолдан егіп өсіріп жатырмыз. Денеге салып жатырмыз. Ол ана бір ауруды жойғанмен екінші ауру. Енді оның ашық дәлелі тұр. Соны айтып отқан, екпен айтып отқан анау жақсы кім? Хирург. Осылардан бастың бәрі өздері ауру. Хирург болса, оның міндетті түрде сол хирургтың ауруы болады. Асқазан демдейтіндер болса, мынау асқан олардың міндетті түрде өздерінің асқазаны ауырады. Терапевттің жүрегі ауырады міндетті. Оның қан азған дұрыс емес. Осы мен ауру емеспін, дәрігер қазақ жалпы әлемде жоқ. Өзі қай ауруды емдесе, соның аумен міндетті түрде ауырады. Ол 100% дәлелденген. Оны Еуропа халқы айтып отыр. Еуропаның ғалымдары кім қандай неге психолог деген қарап отырсаң қазір жесір әйелдер өзінің тағдырын бұзып алған ана құдиярбадан бастап қарап алған бәрі мына рухани аурулар психолог болады. Қарашы рухани ауру енді соның бірі рухани ауру ғой сенің әйелің. Көзім ғой психолог қой қазір жұртқа. Мен оған айтам сен көшеде орамал тарта алмайсың. Үйге кіргенде орамалың тақ дәретінді ал дейсің. Қақпайды. Мен рухани ауру ғой, түсінбейді. Ол не? Ол рухани ауру өзі. Бірақ ол психолог деп отырдың. Осындай жағдайда қазір енді осының енді қарама-қарсы дәлелдеп осының мысалын келтіріп атын. Мен қазір 15-20 жыл болды, бірде-бір дәрі ішіп көрген жоқпын. Мінекі. Халық дәрі ішіп көрген жоқпын. Қаншама ауырдан өтіп жатырмыз. Шамалы ғана тұмау келе жатқан кезде мұрным пысылдап жүремін, өтіп кетемін. Сонан кейін Қазақстан бойынша небір аурулар басталады ана тұмаудың. Мен білемін, мынаның бір аурудың емес. Енді қазіргі егер де шынымен вакцинадан құдіретті болатын болса, анау жындыханада жатқандардың бәрі ол сол жын деген ауруменен ең жоғарысымен ауырғандар, есі кеткен. Соның вакцинасын ойлап табу керек қой. Вакцинадан ол жазылу керек қой. Оның вакцинасы олар ешқашан да шалмайды. Ол ата жолында бар міне бізде тұр. Соның вакцинасы бар. Ол вакцина қаяқтан пайда болады? Сол сен мысалы соның сен емшісі боласың. Ол үшін сен өзіңнің жындылығыңды меңгеруің керек бір. Сосын сол анау сондайларға қуат беретіндей, сенің қуат өтетіндей, сен соның қана ақбақсылық меңгерген кезде сен арқылы анаған вакцина қуат өтеді. Айтқанда сол ауруға. Сонда ол ес тану ауырынан ана жындыханада жатқандар сол аурудан жазылады мінекей. Осында кез келген мінекей біздің қазір дәлелдеп жатқанымызда сендер емші емессіңдер, емші Құдай. Бірақ сендер ана соны әлбарағын айтқан сендер өткізгішсіңдер, лопасыңдар. Біз призмамыз 11 бұрышты, біз призмамыз 11 бұрышты призмамен әлем жүріп тұр. Күн 11-ші бұрышты призмамен шығады, 11 сәулемен. Ай 11-менен жүреді, 11 жұлдызбенен. Осының бәрі Құранда тұр да. Яғни сен 11 келген сәулені 11 жікке бөле алатын болсаң, сенен сәуле өтеді, сенің кез келген енді өз біз бәрін 11 сәулені түзелгенмен біз белгілі бір мысалы сен қызыл сәулені, я болмаса сары сәулені, я болмаса сондай сәулені сен өткізуге сенің тәнің соған бейім. Сенде ата тегінде сондай бар. Яғни сол сәулемен емделетін сен кез келген ауруға сенен шипа болады. Міне қазір біздің ата жолында мақсатымыз. Енді осының ашық дәлелі мысалы сусамыр ауру әлемде ол сусамыр ауруының кім кілтін тапса Нобель сыйлығы емес, оған сыйлық бар. Әлем табылмай отыр ғой. Соны айтқан осындай бізде қазір сусамыр ауруының емі бар. Міне ашық жерде отырмыз. Сусамыр деген ол орысшасы. Сусамыр аурудың сахарный диабет. Сахарный диабет қазақ халқы ешқашан да қан ауруымен ауырмайтындай біз сондай дәрежеге жетеміз. Осы не керек енді? Ол үшін бірақ бізге қазір сол қан ауруымен ауырғандардың қазақ еліндегі өскен мына қойдың жүнінен тоқылған киім кию керек. Міне
Қазір қойдың жүн далаға өртеп отыр ғой. Сонда қазақ елінеге қойлардың несі мата киім шығатын болса, біз әлемге сусамырын әрін соны киім, ем киімдер шығаламыз. Мінекей қаны, әрбір ауыл оның бәрін жұмыста болады да. Қой өсіретін деп, терісін оның қазақ елінде өскен қойдың терісінен қазір соның бәрін біз Өзбекстаннан әкеліп алдық, Монғолиядан бәрін әкеліп алдық. Ол қазақ елінде тұр, осы жерде шөп жеген тоңып. Соның терісінен тіккен сен мәсіне киетін болсаң, сен мінекей сусамыр қан азуруларынан ұнжатын. Әйелдерім де қана жер қуатына, қызыл қуатқа жалғанатын болады. Оны өткені, оны қазақта тұр ғой. Жәннат деген әйелдердің табан астында. Ол не қызыл қуатқа, қазір жерге қызыл қуатқа жалғанның бәрі жалаңаяқ, шетелдің киімі шошқадан тігілген неше түрлі киімдер кеді. Не қазақтың қойын киім керек, қазақ малын киім керек мінеге. Осының бәрі неге? Осыны бірақ мәңгүттенген Назарбаевтан бастап, бұны қайта бұған қарсы шығады. Неге қарсы шығады? Өйткені олардың жүректерінде иман жоқ. Яғни шірк иман. Енді қарап отсаң, Бекболат аяқ астынан неге бұндай айтып отыр? Оны енді осының кілтін Шәкір атамыз келіп, міне психология. Мен дейді, 40-қа дейінгі дейді, шірк иманды дейді, сонымен соны жақтым дейді. Шірк иман дейді. Қайттан дейді 40 жыл жинағанымды дейді мен соның бәрін еліктеп иманым таптым дейді. Міне шәкірматы ғой. Сондықтан қазіргі біздің масқабымызда, біздің тарихатымызда ең осы имандымыз осылардың бәрі шіріген өмір сүреді. Шірік иманмен. Шірік иман деген не? Ол сол ой терістелген білімді нен ал сол арқылы олар иманды іздеп жүр, иманды біз таптық дейді да, ал осы заманға сай, осы заманның осы құнтынесіне қуатына сай Алла Тағала мен сенің әрбір қайсыңа жол жоба түсіремін деген, яғни иманды берем дегенді, міне жанға сендердің жандарыңа құпия білім жазам дегенді бәрін теріс дейді. Міне қазір енді бұл сонда Бекболатқа бұл сол бір жаңа осы заманға сай қуат енді ол. Әйтеуір бір тағдырында барған қуатты алды. Ол енді ол Бекболаттың өзі қанша мен білімді мен осыны имандым дегенмен де ол мына осы заманға сай толық иманды болу мүмкін емес. Себебі не? Ол жалаңбас жүреді. Ол себебі не? Ол ата дәстүрмен мына әулиенбелдермен қазақ мына жеті біздің ырайлық климат бар, жеті тоңғанмен жермен жалғанбаған. Қай қайсының осына? Ана отырған. Сондықтан бәрі аруақтарға қарсы отырған шірік иман, шірік деген өздерінің өзі сол шірік дейтіндердің бәрі шірік имандылар, масқабшылар. Қазақ халқын не деген бұл? Олар Алланың елшісі айтқан, Алла Тағала сендерге мынау осындай мына жалғастыруды, яғни Алланың жібін үнемі жалғастырып отыру, ол не мынау туысқан мен екі ортадағы біздің сүйіспеншілік сезім ғой. Сүйіспеншілік мұны жауап келсін, оны біздің де әдет құрып дейді. Біздің әдет құрыпымыз неге? Осы туысқаншылық біздің жүйеміз бұзбау керек. Ол туысқаншылық жүйе деген сенің мына інің қарындасың емес. Ол неге? Біз тарихымыздың өзінің туысқаншылығын жібін сақтап отыруымыз керек. Соны сол туысқаншылығын жібімізді бұзуға мынау әруақ деген Алланың құдіретті қолын, қуатын бір қуатты алып та бір қуатқа айналу үшін біз әруаққа айналу керек. Бәр нәрсе бір қуатқа айналу үшін әруаққа өтеді да, сол Алланың бір қуатқа жүйесін масқабшылар алды да, мына әруақтан сенде шірік деді, ажыратты, қазақ туысқаншылық жүйесінен ажыратты, табан жерден ажыратты. Оған мінекей елбасымыз біздің мына гендерлік саясатының Назарбаевтың осымен алып келді, қазақты мал ғып байлады мінекей.